Павлодарда велосипед ұрлығы көбейді. Күн жылып жер кепкелі бері ұрылар 130-ға тарта адамды сан соқтырды. Олардың арасында спорттық серуенге арналған тіпті мүгедектер үшін арнайы жасалған велосипедтер де бар. Велосипедке сұраныс болғандықтан ұрылар далан былай қойып, тұрғындардың гараж, балкон, пәтерлеріне дейін түсіп жатыр. Сондай-ақ түн қатып жүріп, екі бірдей күзетшісі бар автотұрақта темір шынжырмен байланған үш велосипедті ұрлап кеткен. Бірақ күдіктілер көп ұзамай ұсталды. Енді олар қатаң түрде жазаланады. Облысы орталығының үш тұрғыны 20 жастағы анықталып, құрықталды. Олар қалалық бекеттерге заңсыз түрде еніп, велосипедтерді ұрлаған. Күдіктілер 3-5 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін.